Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру жөніндегі 100 нақты қадам бағдарламасында білім беру жүйесінде жоғары сыныптар мен жоғарғы оқу орындарында ағылшын тілінде оқытуға кезең-кезеңмен көшу қажеттігі атап көрсетілген болатын. Еліміздің болашақ дамуы үшін ерекше маңызды осы мақсатты жүзеге асыруда Назарбаев зияткерлік мектептеріне жүктелген міндет зор. Қазір елімізде осы саладағы 20 мектеп жұмыс атқаруда. Тәуелсіздікті алған сәттен бастап еліміз белгілі жетістіктерге жетіп жатыр. Халықаралық деңгейде де белгілі өзінің беделі бар, өзінің ерекше таңбасы бар мемлекетке айналды. Қазіргі таңда елбасының бастамасымен көптеген жобалар жүзеге асырылып жатыр. Енді солардың ішінде зияткерлік мектептерді ашу жобасы менің ойымша ерекше орын алады. Өйткені өз болашағын ойлаған ел адами капиталға инвестиция жасау керек. Елдің әлеуетін арттыру үшін, елдің жалпы дамуын қарқындату үшін біз әрине білім беру жүйесіне жалпы көп көңіл аударуымыз керек. Оны әрдайым елбасы да айтады, өзінің көптеген стратегиялық құжаттарында да осы мәселені үнемі көтеріп отырады ол кісі де. Енді зияткерлік мектептерді ашу идеясы, инициатива бұл елбасының бастамасы деп айтуға болады. 2008 жылы бұл бастамасын айтқан болатын. 2009 жылы алғашқы рет Астана қаласында зияткерлік мектеп ашылды. Енді содан бері біраз уақыт өтті. Қазір елімізде 20 зияткерлік мектеп ашылды. Қостанай қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің де құрылғанына көп бола қоймаса да, қол жеткізген табыстары баршылық. Бұл ұжымның мүшелері де тәуелсіз еліміздің туын биік ұстайтын жастарды тәрбиелеуге өз үлестерін қосуда. Мектебіміздің ашылғанына көп уақыт болған жоқ. Биыл біз 12 желтоқсанда 2 жылдықты атап өтеміз. Жалпы өз мектептің өзі осы тәуелсіздік күні қарсаңында ашылған болатын. Осы 2 жылдың ішінде әрине мектепті көркейіп, сонымен қатар осы мектептің ұжымы да өсе түсті. Қазіргі таңда жалпы мектепте 270-ке жуық қызметкер жұмыс жасайды. Солардың ішінде 189-ы бұл педагогтар және осы педагогтардың ішінде 127 ұстаз, мұғалім қызмет атқарады. Жалпы енді ұстаздарға келетін болсақ, барлық ұстаздар бұл мектепке конкурстық іріктеу арқылы өтті. 3 деңгейлік конкурстық іріктеу ұйымдастырылған болатын. Барлық ұстаздар осы көбінесе осы Қостанай өңірінің ұстаздары, Қостанай қаласының мектептерінен келген ұстаздар, сонымен бірге басқа Қазақстан өңірлерінен келген ұстаздар да осында қызмет етеді. Енді арасында біздің ұстаздардың арасында әрине болашақ бағдарламасымен оқып, осы елге оралып өздерінің қызметтерін атқарып жатқан ұстаздар бар. Сонымен бірге Назарбаев университетін тамамдап магистратурасын бітірген, сонымен қатар сол ұстаздардың арасында қазіргі таңда магистратураны оқып жатқан адамдар бар. Сондықтан жалпы деңгейі өте жоғары ұстаздардың, және бұл мектептің негізгі балаларға қоятын талабы өте жоғары болғандықтан ұстаздарға да жоғары талап қойылады. Бұл мектептің ұстаздар ұжымының дені жастар, олардың арасында ел тәуелсіздігінің төл құрдастары да баршылық. Жас мамандар жаңа оқу орнында еңбек ете жүріп, өздерінің мол кәсіби тәжірибе жинақтауға мүмкіндік алғандарын айтады. Еліміздің тәуелсіздік алған жылы, яғни 1991 жылы дүниеге келдім. 2009 жылы номер 45-ші Бауыржан Момышұлы атындағы Қазақ классикалық гимназиясын аяқтадым. Анам ұстаз болғандықтан өмірлік арманым болған шығар. Ұлтқа тәрбиелі, еліміздің туын асқақтататын ұлтты тәрбиелеуге, ұстаз болуға армандадым. 2014 жылдың 12 желтоқсанынан бастап, яғни осы мектептің басталуынан бастап, Назарбаев зияткерлік мектебінде қызмет жасап жатырмын. Енді мен өзім 1991 жылы туғанмын, тәуелсіздіктің құрдасымын болып саналам.
енді осы бала кезімнен бастап маған ата-анам айтатын болатын: сен осы тәуелсіздік күн жылы, тәуелсіздік алған жылы туған болдың, тудың. Сол жыл өте ерекше, біздің тарихымызда өте ерекше, біздің ата-бабаларымыз аңсаған ұлы күн. Назарбаев зияткерлік мектептерінде шетел тілдері тереңдетіліп оқытылады. Мұнда оқушылардың ағылшын тілінде дәріс алуы кеңінен жолға қойылған. Дэвид Суонсон осы мектепке Ұлыбританиядан келген мамандардың бірі. Ол Назарбаев зияткерлік мектептерінде беріліп жатқан білім сапасы жоғары деп санайды. Оның бұл пікірін сала мамандары да қостайды. Назарбаева школа – это очень хороший проект. Назарбаев зияткерлік мектептерінің ашылуы өте жақсы қолға алынған жоба. Мұнда оқитын оқушылардың мектепте 3 тілді қатар меңгеріп шығуына болады. Оған бұл мектептерде барлық қолайлы жағдай жасалған. Осы мектепте тәлім алған балалардың болашақта әлемдік жағдайда жаңа бағдарламаларды игеруіне кеңінен мүмкіндіктері бар деп санаймын. Я думаю, что дети здесь они знают, что это хорошая возможность. Зияткерлік мектептердің мақсаты бұл қазақстандық білім беру жүйесін және халықаралық білім беру жүйесінің тәжірибелерін кіріктіру. Енді әрине қазіргі жүзеге асырылып жатқан кіріктірілген білім беру бағдарламасы, жәнегідей критериалды білім беру бағалау жүйесі, бұлардың бәрі әрине халықаралық тәжірибені қажет етеді. Сонымен бірге біз қазір 3 тілдік саясатты жүзеге асырып жатырмыз. Әрине бұл жағдайда да бізге халықаралық педагогтар, ұстаздар қажет. Сондықтан біз мектепке шақырамыз халықаралық ұстаздарды. Қазіргі таңда бізде 8 ұстаз қызмет атқарып жатыр, халықаралық ұстаздар. Олардың ішінде ақш-тан келген, Ұлыбританиядан келген ұстаздар бар. Сонымен бірге Филиппин елінен келген ұстаздар бар. Біздің зияткерлік мектебімізде шетелден келген мұғалімдер өте көп. Олар өзінің тәжірибелерімен, өзінің білімімен бізді үйретеді, және де олар біздің мұғалімдерге де өзінің тәжірибесімен бөлісе отырып, бізге ағылшын тілінде сабақ береді. Ол сабақтар көбінесе тереңдетіліп өтіледі. Мысалға алатын болсақ, қазіргі әлемде информация, ақпараттың барлығы орыс немесе қазақ тілінде емес, көбінесе ағылшын тілінде болып келеді. Мысалы, жаңа ақпараттардың барлығы ағылшын тілінде болғандықтан, біз егер де біз ағылшын тілінде оқитын болсақ, сол ақпараттың барлығына тез және әрі қолайлы мүмкіндік арқылы қол жеткізе аламыз. Біздің мектебімізде көптеген орта мектептерде жоқ технологиялар бар. Мектеп директорының айтуынша, келесі жылдан бастап оқушыларға шетел тілінде дәріс оқу бағдарламасы жаңа жүйеге көшпек. Мамандар мұның оқушыларға берілетін білім сапасын жақсарта түсуге игі әсері мол болмақ деген пікірде. Біздің негізгі мақсатымыз бұл оқушылардың тілдік дағдыларын дамыту. Яғни ертеңгі күні, енді келесі жыл деп айтса болады, келесі жылы біздің мектеп ағылшын тілінде сабақ беруге көшеді. Сондықтан жоғары сыныптарда, 11-12 сыныптарда біз ағылшын тілінде жүргізетін боламыз. Басты жаратылыстану пәндерін. Сондықтан бүгінгі күні ол дайындық деп айтуға болады. Ертеңгі күні біртіндеп біздің ұстаздар осы халықаралық мұғалімдерді алмастыратын болады. Мен осы Назарбаев зияткерлік мектебінде ағылшын тілін сабақ берем. Сабақ беру барысында негізі менің сабақ беруім, оқу тәрбие үрдісім арқасында сол мектептің миссиясына жүгінеді. Ал енді мектептің миссиясы арқасында ол біздің еліміздің тәуелсіздігіміз мақсаттарын атқарады. Яғни ол біздің ең басты мақсатымыз, яғни өте зияткер, өте тәрбиелі тұлғаны, тәуелсіз тұлғаны дамыту. Яғни сондай тұлға, яғни әлемде өзін көрсете алатын, әлемдік бәсекеге қатысуға мұршасы бар тұлғаны тәрбиелеу, дамыту біздің ең басты мақсатымыз. Сол оқу үрдісінде арқасында біз ең бастысы енді адамгершілік қасиеттерін дамытамыз, әлемдік жаһандық азаматтылықты дамытамыз, яғни тұлға, жеке бас тұлға, ол тек қана басқа елдің
басқа елдердің әлемде не болып жатқанын білу керек. Енді осы әлемде бүкіл ғылымдар барлығы ағылшын тілде оқып жатыр. Сондықтан біздің мақсатымыз сол баланы ағылшын тілінің деңгейін көтеру. Яғни ең бас сол келешекте біздің еліміздің атын шығарсын деп. Заман талабына сай озық технологиялар бойынша білім алып жатырмыз дейді Қостанайдағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары. Олар мектепте оқи жүріп түрлі ғылыми жұмыстармен де айналысуда. 2014 жылдан бастап осы Назарбаев зияткерлік мектебіне оқуға түстім. Осы мектеп мені қызықтырған себебі политехникалық сабақтар болып табылады. Физика, яғни математика, ол сабақтар мені өте қызықтырды. Және де осы сабақтардың бұл жақта көп зерттеулер жұмыстарын жасадым, практикалық жұмыстарға дайындалдым. Қазіргі уақыттан бастап мен өзімнің ғылыми зерттеуімді бастадым. Ол адамның қозғалыс энергиясын электр энергиясына айналды болып табылады. Бұл себепті алған себебім менің қызықтырғаны, яғни баламалы энергия көздерінің тапшылықтары, Қазақстанға жетіспеушіліктері. Мен Қостанай қаласындағы физика-математикалық бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушысымын. Мемлекетіміздің тәуелсіздік алғанына 25 жыл болып отыр. Мен осындай тәуелсіз, егеменді елде тұрып, Назарбаев зияткерлік мектебінде білім алып жатқаныма өте қуаныштымын. Бұл мен үшін үлкен мәртебе. Мен Назарбаев зияткерлік мектебінде оқып, болашақта жетістіктерге жетіп, Қазақстанның деңгейін әлемдік деңгейде дамытып, оны көркендеуіне өз үлесімді қосамын деген ойдамын. Мен осы мектепте 2014 жылдан бастап оқып келе жатырмын. Мені қызықтыратын бағыттар ол химия, биология бағыттары. Себебі бұл пәнге деген өзінің қызығушылықтарым бар. Оқушылар мектеп кітапханасынан өздеріне қажет түрлі ғылыми әдебиеттермен таныса алады. Олардың бұл жұмысына арнаулы мамандар жетекшілік жасауда. Биыл біздің тәуелсіздігімізге 25 жыл толды. Осы 25 жыл ішінде біз көптеген жетістіктерге жеттік. Әлемдік аренада өзіміздің деңгейімізді көрсете алдық. Осы тәуелсіздігіміздің алғанымыз ол ата-бабаларымыздың арқасында. Олар білектің күшімен, найзаның ұшымен қасық тамы қалғанша біздің елімізді қорғаған болатын. Осы тәуелсіздігіміздің арқасында біз осындай жетістіктерге жетіп отырмыз. Мысалы, біздер жастарында оқушылар осындай алып үлкен мектепте оқып отырмыз. Назарбаев зияткерлік мектебінде менің оқып жатқаныма 2,5 жылдай болды. Осы жылдар ішінде мен көптеген пәндерді тереңдетіліп оқыта алдым және де өзімнің білімімді толықтырдым. Мысалы, мен химия пәнін қазіргі таңда таңдайын деп отырмын. Химияға қоса физика. Осы екі бағытты тереңдете оқыта отырып, мен болашақта уран саласында қызмет атқарамын деген ойым бар. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне биыл 25 жыл толғалы жатыр. Бұл сәтке жету үшін қазақ халқы басынан талай қиын-қыстау заман өткерді. Өмірдің ашы тұщысынан дәм татты. Ал бүгін біз тәуелсіз елміз. Еліміз әлемдік деңгейде барша қырынан танылып жатыр. Елбасымыздың жемісті жұмысының арқасында менің Назарбаев зияткерлік мектебінде білім алуға мүмкіндігім бар. Қазірде мен 11-ші сыныпта оқып жатырмын және физика және химия және биология пәндерін тереңдетілген деңгейде оқып отырмын. Ал болашақта мен Қазақстанның медициналық университетінде тіс дәрігері мамандығы бойынша білім алуға дайындалып отырмын. Біз педагог кітапханашы ретінде оқушыларға тек қана кітап берумен, алумен ғана айналыспай, олардың жан-жақты дамуына, білім алуына, яғни сыни тұрғыдан ойлауға көмек береміз. Олардың кітап оқуға деген қызығушылығын арттыруға бірден бір үлес қосамыз. Көптеген жобалар мен акцияларды өткізу арқылы осы мақсатқа жетіп отырмыз. Осы мектептің қазақ тілі пәнінің мұғалімі Әсия Сәулебаеваның оқушыларға мемлекеттік тілді үйретіп жүргеніне ширек ғасыр болған. Ол еліміз тәуелсіздік алған кезден бастап ұстаз болып еңбек етіп келе жатқанымды мақтан тұтамын дейді. Оның бұл пікірін өзге әріптестері де қостайды. Свою трудовую деятельность я начала в 1991 году. Мен өзімнің еңбек жолымды еліміз тәуелсіздік алған 91 жылы бастаған едім. Жоғарғы оқу орнын бітірген соң тарих пәнінің мұғалімі болып еңбек еттім. Соңғы жылдары осы Назарбаев зияткерлік мектебінде өзін-өзі тану пәнінен дәріс оқимын. Мақсатымыз оқушыларымызды тұлға ретінде қалыптастыруға баулу. Біздің мектепте бұған барлық жағдай жасалған. Назарбаев интеллектуальной школе. Мұғалімдік стажым 25 жыл биыл. Осы мектеп ашылғалы жұмыс жасап жатырмын. 2 жылдай болып қалды. Қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ беремін.
Мектебіміз жаңа заман талабына сай, барлық технологиялармен жабдықталған, балаларға жан-жақты білім беруге мүмкіндігі бар мектеп. Мемлекет басшысы 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру жөніндегі 100 нақты қадам бағдарламасында басты мақсат даярланатын кадрлардың бәсекелестік қабілетін арттыру және білім беру секторының экспорттық әлеуетін көтеру деп атап көрсеткен еді. Біз де осы тапсырманы жүзеге асыру жолында еңбек етудеміз дейді Қостанайдағы зияткерлік мектептің мамандары. Бірінші кезекте бұл жоғары білімді зияткер тұлға. Бұл жерде тұлға деген сөзге біз өте көп назар аударамыз. Сонымен бірге жоғары құндылықтары бар тұлға және ертеңгі күні бұл өмір бойы оқуға қабілетті тұлға. Сондықтан біз жоғары білімді зияткер тұлға деп айтқан кезде әрине ертеңгі күні бәсекеге қабілетті, яғни ертеңгі күні біз қазіргі кезде көп айтамыз, яғни келешекте болашақта жалпы білім беру жүйесі не болмаса қоғамда өзгереді. Кейбір мысалы мамандықтар ертеңгі күні жоғалады, жаңадан жаңа мамандықтар пайда болуы мүмкін. Сондықтан ертеңгі күні бір мамандыққа байланып қалмай, ертеңгі өте өзгерістерге бейім тұлғаны тәрбиелеу керек. Алға қойған мақсат айқын. Ол Қазақстанның әлемнің озық дамыған мемлекеттерінің қатарына енуіне үлес қосатын жас ұрпақ тәрбиелеу. Бұған мемлекет тарапынан барлық қолайлы жағдай жасалғандықтан, бұл міндетті жүзеге асыра алатындығымызға сенімдіміз дейді мемлекет басшысының атындағы зияткерлік мектеп ұжымы.